Қарағанды облысының Ақтау кентіндегі дербес қазандықтар генераторсыз жұмыс істеуге мәжбүр. Жергілікті тұрғындар өткен жылы қазандықты орнатқан мердігер компанияның сметада көрсетілген генераторды әлі күнге дейін орнатпағанын айтып дабыл қағып отыр. Мәселенің мәнісін аймақтағы тілшіміз біліп қайтты. Карл Маркс көшесіндегі 5 қабатты үйдің жертөлесіне өткен жылдың аяқ шенінде дербес қазандық орнатылған болатын. Шаханда болған апаттан кейін үй тұрғындары жергілікті әкімшілікпен прокуратураға төніп тұрған қауіп туралы хат жолдаған. Анық болғаны мердігер компания қазандықтың генераторын жеткізбеген болып шықты. Шаханда болған қайғылы оқиғадан кейін мереке өте салысымен 4-ші қаңтарда жергілікті әкімшілікке хатымызды тағы жолдадық. Бұған дейін де хат жазып жүрдік. Қазандықты орнатқан кезде сметада генератор бар болған. Бірақ оны әлі күнге дейін орнатпай жүр. Ал генераторсыз бұл қазандық қауіпті. Дербес қазандық 2-5 қабатты үйді жылытып отыр. Мұнда кезекпен 8-5 жағушы еңбек етеді. Олардың барлығы қазандықтың қауіпті екенін бір ауыздан айтып отыр. Жарық сөніп қалған жағдайда қосылатын қосымша қуат көзі жоқ, дейді Әбіш Ахметов. Свет өшкенде қиын, температура 80-ге барғанда өшіп қалғанда котел ашып тарсылдап кетеді. Өшіру қиын. Свет өшіп қалса жақсы, генератор қосасың. Ақтау кентінде 7000 адам бар. Жартысынан көбі көп қабатты үйде қоныстанған. Олардың барлығы автономдық жылу жүйесіне қосылған. Бұл қазандықтардың қызмет көрсету мерзімі 5 жыл. Жергілікті әкімшілік қазандықтың санын қысқартуды көздеп отыр. Задача сегодня все-таки объединять под 3. Біздің қазіргі мақсатымыз 3-4 үйді біріктіріп, оларды бюджеттік мекемелерге қосу. Бұл әрине ресми түрде шешіледі. Оған тәуелсіз сарапшылар мен тұрғындар да шақырылады. Ең бастысы заңды меншікке ауыстыру қажет. Естеріңізге сала кетейік, Қарағанды облысының Шахан кентінде болған апаттан кейін аймақтағы автономдық жылыту жүйесімен отырған барлық тұрғын үйлер есепке алынып, арнайы тексерістен өтіп жатыр. Мамандар барлық жылу жүйелерін тексеріп, оған тікелей қатысы бар мамандарға нұсқау береді. Айнұр Абдиева, Сайлау Илгі, Васет Асайынов, Қарағанды облысы, Хабар 24.